Үкімет инвестиция көлемі 15 триллион теңгеден асатын 17 ірі жобаны бекітті. Олар жоғары өнімді және экспортқа бағытталған өңдеу өнеркәсібін дамытуда мүмкіндік бермек. Жобалардың қатарында болат құю, мұнай өңдеу көлемін арттыру, калийдің айтқыштары мен полиэтилен өндіріп, автомобиль өнеркәсібін жаңғырту бар. Президент жолдауына сай бұл жобаларды жүзеге асыру қосымша 26 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бермек.